Сәлем достар, 16-6 есе бізде QN және BN беріліп тұр. Табу керек B1-ді және SN-ді табу керек дейді. B1-ді біз BN формуласы арқылы өрнектеп алуға тырысамыз. BN формуласы B1 көбейтілген Q-дің N-1 дәрежесі еді. Так, осыған біз қоятын болсақ, B1-ді пока жасып қояйық. B1 біздер ол жоқ, Q дегенім 0.15-дің. Так, жоқ, 0.15 емес, достар, бұны 2-ден 1 деп жаза салайықшы. 2-ден 1-дің N-1, яғни 6-1 дәрежесі, ол менде тең болады, BN дегенім 3-ке тең. Значит, B1 көбейтілген 2-ден 1-дің 5 дәрежесі, мынау деген 5 дәрежесі, 1-ден жазайықшы, 1-дің 5 дәрежесі 1, 2-нің 5 дәрежесі 32, тең болады 3-ке. Сонда B1 тең болады 3-ті 1 бөлінге 32-ке бөлсек, ол бізде көбейтіледі, керісінше. Сонда на ауысады, 32 үстіне ауысады, сонда ол 32 бөлінге 1, яғни 32-нің өзі болады. 3-ті 32-ке көбейтсем, 96. Так, біз B1-ді таптық, енді SN-ді табамыз. SN-ның формуласы, ол бізде B1 көбейтілген Q-дің N дәрежесі минус 1 бөлінген Q минус 1 еді ғой. Значит, SN. SN дегенім S6, S6 деп те жазуға болады, тең болады. B1 деген 96 таптық. Q дегенім, жаңағы 2-ден 1 деп жазайық. 2-ден 1-дің бізде 6 дәрежесі минус 1 бөлінген 2-ден 1 минус 1. Так, тең болады, ары қарай 96 көбейтілген. Так, бұл жерде 2-нің 6 дәрежесі деген 64, 1 бөлінген 64, минус 1. 2-ден 1-ден минус 1-ді алып тастасам, минус 0.15 салайық, минус 0.15 салайық. Так, мына жерде менде ортақ бөлімге берем 64, сонда менде 96 көбейтілген ортақ бөлімі 64, 1 минус 64 болады. 64 бөлінген минус 0.15. Сонда менде 96 көбейтілген, на жерде менде минус 63 шығады. Минус 63 бөлінген 64 бөлінген минус 2-ден 1-ді салайық мынаны. Так, 96 мен 64-ті 4-ке бөлінеді. 96 4-ке бөлінеді екен. Я бөлінеді екен, 24. 64-ті 4-ке бөлсем 16 болады. Тағы да ары қарай бөлінеді, 16-ға бөліп көрейікші, 64-ті 16-ға бөлсек 4, 96-ті 16-ға бөлсек 6 болады екен. Тағы да бөлінетін сияқты, по-моему, 32-ке бөлінеді ғой, 96-ті бөлі 32. 3, все, 32-ке бөлейікші, сонда 96-ті 32-ке бөлсек 3, 64-ті 32-ке бөлсек 2 болады. Значит, менде, қараңыздар, мына жерде 2, мына жерде 3, 63-ті 3-ке көбейтсем, 3-көбейту 3 десем, ол менде 189 алды, минус бар, минус 189, минус 2-ден 1. Бөлшекті бөлшекке бөлеміз, яғни бөлшекті бөлшекке бөлу дегені, мен оны көбейтемін деген сөз қой, көбейтіп, мынау екеуінің орнын ауыстырамыз, значит, минус 2-ке көбейтем деген сөз. Сонда 2 мен 2 қысқарады, менде минус пен минус плюс қайналып кетеді, сонда менде 189-дың өзі шығады. Значит, SN бізде 189-ға тең екен. Екінші, Q тең болады 3-ке, N тең болады 5-ке, BN тең болады 486-ға дейді. Так, B1-ді жаңағыдай табамыз, формуланы жазбаймын, достар, бірінші есепте көрсеттім. Так, B1 көрсеткен Q-дің, яғни 3-дің, N минус 1 дәрежесі еді ғой, 1-ден жазайық, 5 минус 1 дәрежесі деген, 3-дің 4 дәрежесі деген сөз. Тең болады BN дегенім 486-ға тең. Так, B1 көрсеткен 3-дің 4 дәрежесі дегенім 81, 81. 81 тең болады 486. B1 табу үшін 486-ны 81-ге бөлемін. Сонда 486 бөлу 81 6 болады екен, 6 болады. B1 менде 6-ға тең болды. Енді SN табам. SN тең болады B1 дегенім 6, көбейтемін Q дегенім 3, оның 5 дәрежесі минус 1 бөлінген 3 минус 1, тең болады 6 көбейту. Так, 3-тің 5 дәрежесі, 3-тің 4 дәрежесі менде 81 болса, 13-ке көбейтсем 243 болады екен. 243-тан 1-ді алып тастайық, 242. Оны бөлемін
екіге алты мен екіні қысқарды үш болады. Үшті 242-ге көбейтсек, 242 көбейті үш десек, 726-ны береді. 726 шықты. Так, келесі үшінші есеп. Так, үшіншісі Q тең болады 0,10-нан 5-ке. N тең болады 4-ке, BN тең болады 0,10-нан 375 дейді. Так, B1 көбейтемін 0,10-нан 5-тің N минус 1 дәрежесі, 4 минус 1 дегенім 3 дәрежесі болады. Тең болады ол 0,10-нан 375. Так, B1 көбейтемін 0,10-нан 5-ті 3 рет көбейтейік. Ой, 0,10-нан 5 көбейті 0,10-нан 5. Мынау квадраты. Көбейтемін 0,10-нан 5. Мынау 3 дәрежесі. 0,000-нан 125 шықты. Тең 0,375 дейді. Так, сонда B1 тең болады 0,375-ті. 0,375-ті бөлемін 0,125-ке. 3-ті берді. Сонда B1 менде 3-ке тең болып шықты. SN-ді табамыз. SN дегенім B1, яғни 3 көбейтемін 0,10-нан 5-тің N дәрежесі, яғни 4 дәрежесі, минус 1, бөлемін 0,10-нан 5, минус 1. Сонда 3 көбейту 0,10-нан 5-тің 4 дәрежесі, жаңа 3 дәрежесі 1,000-нан 125 болды, оны тағы көбейтемін 0,10-нан 5-ке. Сонда 0,0625 дейді. 0,0625, минус 1 бар. На жерде минус 0,10-нан 5 болады, астында тең болады. Так, 3 көбейту осыдан 0,625-тен минус 1 деймін. Ол менде так, минус 93,75 минусын алдына шыға жүрек. 0,93,75 бөлемін минус 0,10-нан 5 тең болады. На минус пен минус плюсті береді. 3-ті көбейтемін осыған. Көбейтемін 3-ті. 2,8125 дейді. 2,8125. Оны бөлсем 0,10-нан 5-ке. Осын 0,10-нан 5-ке бөлсек. 5,625 болады екен. 5,625 болады екен. Бұл менде үшінші есеп. Үшінші есеп. Келесі. Төртінші есепті шығарса, Q тең болады 1,10-нан 5, N тең болады 5-ке, BN тең болады 9/16-ға дейді. Так, B1 көбейтемін. Так, қараңыздар, егер де бізде 9/16 деп бөлшекпен беріп тұр, мынаны да бөлшек қыла қояйық. Яғни 1,10-нан 5-те бөлшек бойынша былай, иә. Ол деген 10. 10-ды бірге көтем 10, оған 5-ті қосам 15, 15 пен 10-ды 5-ке қысқартсам 3/2. Значит, 1,5 деген 3/2 деген сөз қой, 3/2-нің N-1 дәрежесі, яғни 5-1 дәрежесі, 4 дәрежесі деп бірден жаза қояйық, 9/16. Так, B1 көбейтілген, 3-тің 4 дәрежесі 81, 2-нің 4 дәрежесі 16, тең болады 9/16. Так, B1 тең болады 9/16-ны бөлемін мынаған. Бөлем деген сөз ол көбейтемін деп керісін айналдырам деген сөз ғой. Яғни мына 80, так, 81/16. Так, 9/16-ны бөлемін мынаған деген сөз ол бөлуді көбейтумен алмастырамын да мына екеуінің орнын ауыстырамын деген сөз. Иә, естеріңізге түсті ғой. Сонда мыналар қысқарады, 16 мен 16 қысқарып кетеді. Мына жерде 1 болады, 81 9-ға бөлінген 9 болады. Сонда ол менде 9-дан 1 шықты. B1 дегенім. Енді мен SN-ді табам. SN дегенім B1 менде 9-дан 1-ге тең. Q дегенім 2-ден 3-ке тең. Осының 5 дәрежесі минус 1 дейміз. Және 2-ден 3 минус 1 дейміз. Сонда менде 9-дан 1. Мына жерде 2-нің 5 дәрежесі 32. 3-тің 5 дәрежесі, так, 81 көбейту 3, 243 болады, 243, минус 1. Мына жерде менде 2-ден 1 болады. Так, ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімге келтіреміз, 9-дан 1. Ортақ бөлімі менде 32.
240 жарайды жазайын 240 минус 32 е бөлінген 2-ден 1-ге сонда 9-дан 1 көбейтілген 32-ден жер 243-ден 32-ден алып тастасақ минус 32 десем 211 болады екен 211 бөлінген 2-ден 1-ге 211 9-ға бөлінеді екен бөлінбейді екен так енді былай жасаймыз мынаны бөлуді бөлшекті бөлімен алмастырамыз 9-ды 32-ге көтсем 9 көбейту 32 десем 288-ді береді мынаны жазып жатырмын 9 288 но 211 оны бөлемін 2-ден 1 деген сөз көбейтемін 2-ге деген сөз ғой мынау орын ауысады иә 2 үстіне шығады мынау сияқты ғой мынау бөлу 2-ден 1 болса 2 үстіне шығады 1 астына шығады сонда 288-ді 2-ге қысқартсам 211 бөлінген мына жерде 144 болады иә 211 144-ке бөлінбейтін болар осылай қалдыра салайық сонда SN осындай мәнге тең болады